ал жүрегімна. Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Қазақ көлік коммуникациялар академиясы Ақтөбе колледжінің арнайы пәндер оқытушысы. Менің бүгінгі өткізетін сабағымның тақырыбы ертегілер, аңыз әңгімелер, олардың түрлері, тәрбиелік мәні. Қазақ ертегілері қазақ халық ауыз әдебиеті ішінде атадан балаға мұра ретінде беріліп, ерте заманнан бастап бүгінгі күнге дейін даму, өсу, толығу үстінде келе жатқан асыл мұра. Ертегі жас ұрпақты тәрбиелеумен қатар олардың бойына ана тілінде сөйлеу және мәдениетті сөйлеуіне, сауатты жазу дағдыларына барынша мол әсерін тигізеді. Қазақ ертегілері өзінің тақырыптары, көтерген мәселелерінің мазмұнына байланысты төртке бөлінеді. Бірінші – қиялға жай ертегілері, екінші – тұрмыс салт ертегілері, үшінші – хайуанаттар туралы ертегілер, төртінші – шыншыл ертегілер. Қиял ғажайып ертегілері халық арманын қиял ғажайып бейнедегі кейіпкерлер арқылы тілге тиек етеді. Ертедегі қиял ғажайып ертегілерінің жағымды кейіпкерлері аңшы мергендер, малшылар десек, олардың бірі еңбек адамы болып суреттеледі. Мысалы, ер төстік, керқұла атты кендебай, күн астындағы күнекей қыз ертегілерін келтіруге болады. Екінші, тұрмыс салт ертегілері. Қазақ ертегілерінің ішінде тақырыбының көптігі жағынан болсын, аса молы тұрмыс пен салтқа байланысты туған ертегілер. Мысалға, Аяз би, Қаңбақ шал, Ұртоқпақ ертегілері. Үшінші, хайуанаттар туралы ертегілер ертегінің көне замандағы мифтер мен әртүрлі тұрмыстық, аңшылық әңгімелердің негізінде пайда болған. Ақылды лақ, арыстан, арам түлкі қоянның айласы. Төртінші, шыншыл ертегілер қазақ ертегілерінің ең мол түрі. Шыншыл ертегіге халық өзінің дүние тануындағы, қоғам тіршілігіндегі, үй тұрмысындағы бас тірліктері барлық мұң мүддесін, тартыс талабын жиып теген. Атымтай жомарт, Тақ Сүлеймен, байлық пен ақыл. Халық ауыз әдебиетінің жанры. Оқиғасы шындық өмірден алынғанымен ауызша айтылып таралғандықтан фольклорлық сапалармен толыққан көркем шығарма. Аңыз әңгімелер тарихта болған белгілі бір адамдардың атына, іс әрекетіне байланысты туады. Мұндай адамдардың ел үшін еткен еңбегі, қамқорлығы, халық намысын қорғауы, сол жолда жасаған игілікті іс әрекеттері ел аузында аңыз әңгімеге айналып, ұрпақтан ұрпаққа жеткен. Аңыз әңгімелерде халықтың қоспасы болғанымен, негізгі ой түйіні барлық жерде бірдей сақталады. Оқиға желісі күнделікті өмірде кездесетін қарапайым сюжетке құрылған аңыз әңгімелерде ертегілердегідей әсіресе қиялда көп кездеспейді. Қазақ аңыздарының түрлері. Бірінші, топонимикалық аңыздар. Аңыздар тарихта шын мәнісінде болған әлдебір оқиғаларға құрылады. Әрі осы оқиғалар көбіне нақты бір мекенмен, тау таспен, өзен көлмен байланыстырылады. Мұндай аңыздар жер су аттарына байланысты немесе топонимикалық деп аталады. Себебі олар белгілі бір жағрапиялық нүктенің неліктен солай аталатынын түсіндіреді. Мұндай аңыздарға Бурабай, Баянауыл, Қарағанды, Жеке Батыр, Шайтан көл, Екібастұз жер аттарымен байланысты аңыздар жатқызылады. Екінші, махаббат хикаялары туралы аңыздар. Қазақ аңыздарының үлкен бір тобын ғашықтардың қайғысы мен өлімі немесе айрылысуымен аяқталатын махаббат хикаялары құрайды. Бұларға Зарина ханшайымның, Айша бибі арудың, Балқаш қыздың бастарынан өткен оқиғалары жатады. Үшінші, батырлар туралы аңыздар. Қатыгез жауларға қарсы ерлікпен шайқасқан ата бабаларымыздың қаһармандығын паш ететін батырлар жайындағы аңыздар да ауыз әдебиетінде айрықша орын алады. Бұлардың қатарына Сақ патшайымы Тамирис, отанын қорғау жолына өз өмірін құрбан еткен Бақташы Шырақ жайындағы аңыз әңгімелерді жатқызамыз. Төртінші, тарихи аңыздар. Ең ақырында тарихи деректер мен оқиғаларда халық қиялы мүлде өзгертіп жібергендіктен
Ақиқаттың өзі уақыт өте келе аңыздық сипат алған қазақ аңыздарының бір тобы бар. Маңғолдардың атақты әміршісі Шыңғысқан, оның ұлы Жошықан және тағы басқа кейбір аңыздар бұған дәлел болып табылады. Тарихтың терең қойнауларынан орын алып, аңызға айналған оқиғалардың өтірік шынын тексеріп жатудың өзі ақылға сыймайтын нәрсе. Олар ойдан шығарған оқиғалар болғандықтан да аңыз. Өзіміз көп үміт күтіп отырған жас ұрпақ, ата-бабаларымыздан қалған мәдени мұра халық ауыз әдебиетінің өн бойындағы мәнділігі мен маңыздылығын, ойшылдығы мен қиялшылдығынан, тапқырлығы мен шешендігінен, әсемдігі мен алғырлығынан тәлім-тәрбиені, үлгі-өнегені алары анық.